Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге бүгін мен, Сағидолла Ерсұлтан. Достар, менің каналымда неліктен сырттағы жақсы видеолар, влогтар шықпай жатыр десеңіздер, өйткені қазір мен Батыс Қазақстан облысында тұратын болғандықтан, соңғы жаңалықтарды естіген боларсыздар. Батыс Қазақстан облысында COVID-19 пандемиясының күшеюіне байланысты карантин режимі қатаңдатылып, ұзартылған болатын. Сол себепті мен сіздерге жақсы видеоны түсіре алмай жатырмын. Әрине, сіздер бұл жағдайға түсіністікпен қарайсыздар деп сенемін. Мен сіздердің іштеріңізді пыстырмау үшін алда көптеген каналдарға немесе бір киноларға қарап, соларға реакция түсіретін боламын. Мысалы, комедия, ужас, неше түрлі киноларға реакция түсіретін боламын. Егер сіздер іштеріңіз пыспау үшін сол видеоны бірінші болып қарағыларыңыз келсе, астында «Подписаться» деген қызыл кнопканы басып, жанында колокольчикті басып және осы видео ұнап жатса, лайкты қойып кетіңіздер. Ал колокольчикті бассаңыздар, сіздер менің видеоларымды ең алғашқы болып көретін кісілердің бірі боласыздар. Достар, менің видеоларымды көріп ұнатып жатсаңыздар немесе басқа бір жақын досыңыздың, танысыңыздың уақытын қалай өткізерін білмей жүрген білсеңіздер, менің каналымды оларға таратыңыздар. Және менің алда көптеген видеоларым шығады каналда. Сол арқылы олардың уақыттары көңілді әрі тезірек өтетін болады. Ал бұл пандемиядан құтылу үшін, бұл аурудан құтылу үшін бізге тек қана шыдамды болу керек және тазалықты жақсы сақтап, ережелерге бағыну керек. Сол кезде біз бұл аурудан тезірек құтылып, жақсы күндерге жүздесетін боламыз. Ендеше, сау саламатта болыңыздар.